1836-1838 жылдары Исатай Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы бастаған көтеріліс. Балалар, сіздер Ресейдің отаршылдығына қарсы Сырым Датұлы бастаған азаттық күрес жайлы танысқансыздар. Ал бүгінгі тақырыбымызда 1836-1868 жылдардағы ішкі ордадағы Исатай Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы бастаған көтерілістің алғы шарттары, себептері және барысы туралы мағлұмат аламыз. Ең алдымен көтерілістің алғы шарттары мен себептеріне тоқталайық. 19 ғасырдың екінші ширегінде Бөкей ордасында халықтың экономикалық жағдайы ауырлай түсті. Халықтың азаттық қозғалысы бастапқыда Каспий теңізінің оңтүстік аудандарын қамтыды. Бұл қолайлы, жайылымдық алқаптар орыс помещиктері Юсупов пен Безбородканың, хан туыстары мен басқа да ақсүйек топтардың иеліктері еді. Бекіністердің салынуы, орыс помещиктері, чиновниктері және қазақ байларының қазақ шаруаларын екі жақты қанауы көтеріліске тағы бір себеп болды. Көтеріліс Ресей империясының отаршылдық саясатына да қарсы бағытта болды. Көтеріліске 1833 жылы Жәңгір ханның қайынатасы Қарауыл қожа Бабажан ұлын Каспий теңіз өңірінде көшіп жүрген қазақ руларына билеуші етіп тағайындауы түрткі болды. Сұлтандар бай топтардың және қарапайым халықтың арасындағы әлеуметтік және экономикалық қайшылықтар көтеріліске алып келді. Енді қозғалыстың басты мақсатына тоқталайық. Хан озбырлығына шек қою, шаруалар жағдайын біршама жақсарту, жер мәселелеріндегі патша үкіметінің отаршылдық саясатын өзгерту. Хан және бай сұлтандардың саясатына қарсы бағытталған қозғалысқа жаңадан ауылдарды тарту жөнінде белсенді жұмыс жүргізілді. Қарулы жасақтар құрылып жатты. Сонымен қатар сұлтандар билердің ауылдарына шабуыл жасады. Қараша айының 15 күні 1837 жылы саны 3000-3500 адамнан тұратын көтерілісшілер жазалаушылардың біріккен қолымен Тастөбе деген жерде кездесті. Гекке қарсы зеңбіректі қолданды. Бұл көтерілісшілердің жеңілуіне тікелей себепші болды. Бұл шайқаста көтерілісшілер 100-ге жуық адамынан айырылды. Енді көтерілістің жеңілу себептеріне тоқталайық. Кейбір қатысушылардың өзіне сенімсіздігі, бір текті еместігі, нақты бағдарламасының жоқтығы, сонымен қатар жазалаушы отрядтардың жақсы қарулануы, едәуір дәрежеде бір аймақта шектелуі, оның ұйымдастырылуының жеткіліксіздігі. Көтеріліс жеңілгенімен, оның тиімді жақтары да болды. Хан сұлтандардың жыл сайынғы салынатын салықтарын шектеді. Патша үкіметі көтерілісті қолдаған ауылдардың старшындармен санасуына тура келді. Тарихи маңызы. Хан сарайындағылардың іс-әрекетіне біршама шек қойылды. Хан билігінің әлсірегенін көрсетті. Патша үкіметіне көтерілісті қолдаған старшындармен санасуына тура келді. Хандық билеу жүйесінің жойылатындығын көрсетті. Сипаты жағынан ұлт азаттық бұл тартыс отаршылдыққа және әлеуметтік езгіге қарсы бағытталды.